Балқаш жылу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде миллиондаған ұрлық туралы қылмыстық іс сотқа берілді. Экономикалық тергеу департаментінің мәліметінше кәсіпорынның бұрынғы басшылығы 700 миллионнан астам бюджетті қаржыны қымқырған. Экономика департаментінің мәліметінше Балқаш жылудың бұрынғы басшылары бюджет қаражатын ұрлауды 2020-2023 жылдар аралығында жүргізген. Өткен қыста жылу электр орталығында бірнеше рет апаттар болды. Олардың біреуіне байланысты бүкіл қала жарықсыз қалды. Алайда Қазақмыс холдинг басшылығы теріске шығарып отыр. Жылу электр орталығы жөндеуге ақша тарифтен және олардың жеке инвестицияларынан келеді. Ал Балқаш жылудың жөндеуге қатысы жоқ. Бірақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Балқаш жылу электр орталығы алдында 1 миллиард 800 миллион теңгеден астам берешегі бар. Алайда экономикалық тергеу департаменті оны талап етеді. Сеніп тапсырылған бөтен мүлікті емдену және сұрап ету және алаяқтық баптары бойынша тергеу аяқталып сотқа жіберілді. Дидар Халқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Тергеу барысында аталған адамдар 2020 жылды маусым мен 2023 жылдың қантар аралығында қандай да бір азаматтық құқтық мәмілелер тіркелмеген жалған кәсіпорындардың шоттарына ақшалай қаражатты негізсіз аудару жолмен сыны инфрақұрылым объектілерін атап айтқанда Балқаш жылу энерго орталығы мен жылумен жабдықтау желілерін жөндеуге және ұстауға арналған бюджет қаражатын ұрлаған анықталды.